Түркістан облысында халықаралық деңгейдегі 8 жаңа емхана мен аурухана салу жоспарлануда. Жылдың аяғында Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі мен халықаралық қаржы ұйымдары, Европалық даму банкі және инвесторлар арасында меморандумға қол қойылмақ. Бұл туралы еліміздің бас дәрігері Елжан Біртанов Түркістандағы іссапарында мәлімдеді. Ол Түркістан медицина колледжінде болып, ондағы білім беру жүйесімен танысты. Сондай-ақ колледж ұжымымен жиын өткізді. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Түркістандағы іссапарында Түркістан медициналық колледжіне де ат басын бұрды. Ондағы бірқатар оқу жүйесіне арналған медицина эргономика оқу оңалту орталығы, медбикелік ісі негіздер пәнінен симуляциялық орталық, паллиативтік және гератриялық күтім көрсету бойынша оқу орталығы, жанұяны жоспарлау және балалар ауруханасы бөлмелерін аралап, білім алушылардың практикалық жұмыстарымен танысты. Мұнан соң министр медициналық колледж ұжымымен кездесті. Елбасының кезекті жолдауындағы білім, ғылым, денсаулық сақтау салаларына арналған бөлімі бойынша сөз қозғады. 2017 жылғы статистикаға сүйенсек, бір дәрігерге қаралатын адам саны 2000 мен 2,5 арасында, ал Түркістан облысы бойынша тіпті 3000-ға жуық. Енді алдағы уақытта бұл көрсеткіш 1700-ден аспайды деп жоспарлануда. Басты себеп кадрлардың жетіспеуі. Елжан Біртановтың айтуынша, көп жағдайда жалақы төмен болған мамандар жеке клиникаларға жұмысқа орналасады. Ауылдық жерлерге жіберу үшін оларға жағдай жасалынуы тиіс дейді. Енді ең біріншіден әрине ол кадр тапшылығы. Қазіргі күнде біз медициналық университеттердің колледжден жеткілікті деңгейде кадр шығарып отырмыз, бірақ ол жергілікті деңгейде, мысалы, бас дәрігерлер, аудандық әкімдері соларды қолдау үшін, жұмысқа тарту үшін әлеуметтік қолдау көрсету керек. Үй беріп, малмен көмектесіп, көп жағдайда сонда әлеуметтік жағдай жасаса, жас мамандар барады. Сонымен бұл мәселені шешу үшін келесі жылдан бастап біз мемлекет тарапынан оқыған мамандарды міндетті түрде сол ауыл жерлерге 3 жылға жұмыс істеуге жібереміз. Министр Түркістан облысы бойынша медицина саласында қандай өзгерістер күтіп тұрғанын да атап өтті. Біз қазір Түркістан облысы әкімімен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Осы жылдың бюджетіне өзгерістеріне біз жаңа 8 объект енгізіп отырмыз. Ол аудандық емханалар, аудандық ауруханалар, сонымен қатар осы облыстағы перинаталдық орталыққа қосымша корпус жасаймыз. 150 төсек орынға жаңағы ана мен бала денсаулық мәселелерін шешу үшін. Бірақ келешекте әрине біз көріп отырмыз, бұл облыстық деңгейде жаңа ауруханалар қажет, халықаралық деңгейде, оның себебі көрігіміз көп шетелдік туристер келіп атыр. Осыған байланысты елбасының тапсырма бойынша осы Түркістан облысын дамыту комплекстік жоспар бекітілген. Сол жоспар бойынша біз үлкен халықаралық көп профильдік аурухана жоспарлап отырмыз. Ол мемлекеттік жекеменшілік әріптестік негізінде. Қазір қызыққан инвесторлар бар. Біз сол инвесторлармен және халықаралық қаржы ұйымдармен, мысалы Европалық даму банкпен бірге жұмыс бастадық. Осы жылдың аяғында дейін қажетті меморандумға қол қойып, осы жаңа үлкен ғимараттарға, медициналық ұйымдарға жоспарлау жұмыс басталады. Қазіргі таңда елімізде 170 мыңнан астам медицина қызметкер жұмыс жасайды. Білім беретін 70-тен астам мемлекеттік және жекеменшік оқу ордасы бар. Алдағы уақытта бұл білім ошақтары шетелдік тәжірибе үлгісінде жұмыс атқармақ. Бұл бағдарлама Қазақстан мен Финляндия арасындағы қарым-қатынас негізінде жүргізілетін болады. Гүлдана Бекбаева, Нұрболат Әмір, Нар Ньюс.